Қазақстан жер көлемі бойынша әлемде 9-шы орында. Еліміздің 97 мекені қала мәртебесіне ие. Оның көпшілігі темір жолмен байланысты. Біздің сөзімізде темір жолшылар қаласы және ерекше ескерткіш паровоз туралы айтылады. Темір жолшылар қаласын тарихмен танысу үшін темір жол бойында орналасқан мұражайға бардық. Шу станциясы темір жолшыларының еңбегіне деген құрмет пен құрметінің белгісі болған мұражайда темір жол ардагерлерінің еңбектерімен танысып, паровоз ескерткіші туралы мәлімет алып қайттық. Кейіпкеріміздің тағдыры Түркістан-Сібір темір жолының Қазақстанның солтүстік пен оңтүстік шығысын байланыстыратын жолды 80 жылдан астам паровоз кесіп өткен. Осындай айтулы мерекеге 2009 жылы паровоз тұғырға қонды. Ескерткіштің ашылуына қала темір жолшылары Астанадан келген мәртебелі меймандар, Қазақстан темір жолы басшылығы қатысты. 21-ші ғасырда оның міндеті темір жолшыларының ұлы еңбек ерлігін халықтың есіне салу. Көпшіліктің алғаш рет аталарының қандай тепловоз мінгенін көрді. Паровоз L-3793 известен среди железнодорожников под названием «Лебедь», так как разработан инженером Лебедянским и послужил основой для паровоза УР-18, самого экономичного паровоза в СССР. Паровоз L – это магистральная грузовая машина, выпуск которой начался в 1945 году. Изначально паровоз имел серию P, что означает «Победа», но потом поменяли аббревиатуру на L. За разработку этого паровоза инженер Лебедянский получил сталинскую премию. Разработан он в Ворошиловском Луганском заводе. Выпускался до 1955 года. По характеристикам можно сказать следующее. Мощность паровоза 2200 лошадиных сил. Скорость 80 км в час. Служебный вес грузовым отсеком 102 тонны. Максимальное давление пара в котле 14 атмосфер. КПД локомотива 7,1%. Колесной формулы 1.5.0. Один бегунок, 5 ведущих колес. Котел находится очень высоко. Сзади с тендером так называемая самодвигающаяся повозка для хранения угля и воды. Working on a steam locomotive is not easy physically lover. However, he has always been highly paid and wears his coat with great respect and honor. In addition, according to statistics, steam locomotives were physically healthier than their counterparts, locomotives and electric locomotives. Our locomotive working from 1953 to the 70s. In 1973, it was removed from use because its surface had to replace its support as a monument for students' scholarship. Now, then, it paid a cult and it was removed. On a college at Turksy, it became a monument. Шуақты шу қонасы құтты мекен. Шығылалы шырайлы жерім көркем, елім елдігінді сақта деген, шу бойында тұрғанымды мақтан етем. Шуақты шу қонысым туған өлкем, тоғыз жолдың торабы тоғысқан мекен.